Тасқын су алып келген зардаптың бір парасы бұл мал шығын Ауыл шаруашылығы министрлігінің ресми дерегіне сүйенсек 7 мыңға жуық мал өлген. Өкінішті әрине, бұл азаматтардың жанына бітеді, ауылдағы ағайынның енді бірден бір күн көріп отырған күн көрісі деп айтсақ болады. Бірақ та компенсация алам деп көмек сұраған азаматтардың саны ресми деректен әлдеқайда көп. Дерек пен дәйек неге сәйкеспейді? Бұның себебі неде? Осы өтемақыны алудың алгоритмі қалай жүзеге асырылады? Бүгін ашық алаңда дәл осы сұрақтардың бәріне жауап беруге тырысамыз. Ассаламу алейкум. Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, қоятын сұрақтарыңыз болса, мына төменде көрсетілген телефон нөмірлеріне қоңырау шалыңыздар, немесе WhatsApp желімізге жазбаша хабарлама жібере аласыздар. Студия қонақтары, мәжіліс депутаты Мұрат Ергешбаев. Ауыл шаруашылығы министрлігі мал шаруашылығы департаменті директорының орынбасары Ерлан Ілиясов. Ветеринариялық бақылау және қадағалау комитетінің басқарма басшысы Марат Мұхтаров. Қазақстан фермерлер қауымдастығы төрағасының орынбасары Ермек Әбуов. Арыстан шаруа қожалығының басшысы Қанат Теміров. Қош келдіңіздер, қымбат спикерлер. Мына өтемақы мәселесі кейбір жерлерде қазірден бастап төлене бастапты. Тіпті керек десеңіз, Қарағанды облысында біз айтып отырған өтемақы малдың шығыны толығымен аяқталған екен. Төлеп беруді айтып жатырмыз бұл жерде. Енді өзіңізден бастасақ, яғни сол жақта толығымен төленіп, ешбір азамат дау шығарып жатқан жоқ, менің малымның жаңағы ақшасы жетпей қалды, дұрыс болмады, бұрыс болды деген сияқты ондай мәселелер жоқ па? Дұрыс айтасыз, қазіргі таңда Қарағанды облысында толық өтелді мал шығыны. Қостанай облысында 70% өтелді. Қазіргі таңда ертеңнен бастап Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстарында осы төлеу мәселелері басталатын болады. Олар да қарастырып жатыр қазір. Елдің шағымы жоқ. Елдің шағымы жоқ. Нақты. Нақты. Байланыс нөмірімізді міне төменде тағы да айтып қояйық. Қымбат спикерлер, кеше орталық коммуникациялар қызметінде осы мал шығыны 6800 деп көрсетілген еді. Ал осыған дейін бізде 8100 деп айтылған көрсетіліп. Неге мәліметтер күн санап нақтыланып жатыр ма? Жоқ әлде неге осында өзгеріс бар деген ғой? Иә, мәліметтер күн сайын өзгеріп жатыр. Күн сайын біз ақпарат жинап отырмыз. Облыстан бүгінгі таңда осы 17 сәуірге 7500 мал басы өлген. Ал өткенде берілген мәлімет ол жаңағы табылған мал бар. Утилизация жасаған бар, анықталып, дәйектеліп, нақтыланған мәліметтер қайттан жаңартылып жатыр. Енді бұл жерде айта кету керек, ең бірінші эвакуацияланған мал басын айту керек біз. Жаңағы су келген аймақтарда қазіргі таңда 113 мың бас құтқарылды, эвакуация жасалынды. Жаңағы ауылдық жерлерде арнайы орындар белгіленіп, сол жерге олар көшіріліп, шөп пен жеммен қамтамасыз етіліп сол жерде бағылып жатыр. Бұл жерге енді жергілікті атқарушы деңгейдегі әртүрлі өкілдердің волонтерлар дейміз ғой, сосын мына біздің облыстық территориялық инспекциялар бар, ветеринарлық мамандардың барлығының біріккен жұмыстарының нәтижесінде. Енді утилизацияға келсек, жаңағы 7500 мал басының өлген қазір 96% утилизация жасалды. Осындай жұмыстар қазір атқарылып жатыр. На төмендегі жүгіртпе жолға біз Ауыл шаруашылығы министрлігінің жедел желісі номерлерін жазып қоямыз. Қымбатты көрермен, енді ауылда жатып жаңағы мал шығынға батып жатқан азаматтар болатын болса, өздеріңіздің шағымдарыңызды немесе бір түсіне алмай жатқан сауалдарыңызды сол номерлерге қоя аласыздар. Иә, дұрыс айтасыз. Колл-центр жедел номер Ауыл шаруашылығы министрлігінде, мен айтып өтейін, 57-33-58 бұл жұмыс номері және жоқ, міне төмен жерде жазылып тұр. Осы номерге хабарлассаңыздар болады. Әрбір облыстың деңгейінде де осындай жедел штабтар жұмыс істеп жатыр. Министрліктің бағынысты ұйымдарымен бекітілген. Мына жақта әрқайсыңыз сол саланың басшысында жүрген азаматсыздар ғой. Негізінен қай сұрақ азаматтарды қатты мазалап жатыр? Менде бір сұрақ бар еді мына Ауыл шаруашылық министрінің. Міне біз бәріміз малды айтып жатырмыз. Қазақта бір жақсы сөз бар. Мал жанымның садақасы, жаным арымның садақасы дейді. Сондықтан мен мынандай қатты елдің басына күн туғанда енді табиғи не ғой, малдың басын санап жатырмыз. Халықтың, адамдардың, зардап шеккендердің саны бар ма Ауыл шаруашылығы министрлігінде? Ондай енді бүгінгі тақырып мал шаруашылығының арасына. Қанат мырза, негізі біз бұл тақырыпты эфирде беріп келе жатқанымызға екі аптадан асып кетті. Бүгінгі біздің тақырыбымыз тек қана мал шаруашылығы, малдың шығыны. Сізде сол енді салада болғаннан кейін сізді шақырып отырмыз ғой. Рұқсат бар.
Иә. Кеш жарық. Мынау ауыл тұрғындарының көбінің күнкөрісі осы мал шаруашылығында десе айтсам, мен артық айтпас болармын. Енді өздеріңізге мәлім, иә, бір күнде соны су тасқынынан көбі малынан айырылып қалды. Мүліктерінен айырылып қалды, қора қопсыларынан айырылып қалды. Көктемгі дала жұмыстарына жинап отқан техникалары бар, тұқымдар бар, бәрінен енді бір күнде айырылып қалу ол ауылдағы ағайындар үшін ол үлкен трагедия. Иә. Енді жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, 7,500 қазіргі деректерге сәйкес мал басы тіркелді деп бөлген. Бұл енді нақты ақпарат болуға тиісті емес. Өйткені көп өңірлерде де біз енді өңірлермен сөйлесіп отырамыз. Әлі жер кепкен жоқ. Кейбір өңірлерге қайтып келіп атқандар бар, су қайтып келген нелерге. Сондықтан да жер әлі былай кеппей, түгел малдың санын нақтылап айту өте бұл дұрыс емес. Біріншіден, екіншіден мынау бұл малдың саны өлген малдың әлі бұдан артуы мүмкін. Сондықтан да мынау қазіргі үкімет тарапынан болсын біраз шаралар атқарылып жатыр, жергілікті атқарушы органдар тарапынан. Бірақ та кейбір кемшіліктер бар, оны айта кету керек. Мынау ауыл тұрғындары мен біздің фермерлердің өтініштері бойынша мал негізінен сол қаңтар айынан бастап төлдей бастайды. Сол төлдеген малдары көбі тіркеуден өтілмеген бұзаулары болсын, басқа әлгінелері бар, қозылары болсын. Сондықтан да сол өтініш олардың айтып отырғандары осы мына компенсацияға лексе деген, ана қара малдан басқа, аналық басынан басқа, ұсақ малдардан басқа, олардан басқа, соны ескеру керек деп ойлаймыз. Оның өзі мысалға тұқымды асылдандыру үшін қанша ақша бөлінеді ғой? Осы студияда? Одан басқа, мынау көп суға кеткен малдардың буаз малдары көп кетті. Ол дегеніміз енді екі бас қой. Сондықтан да мынау компенсацияны дұрыстап тұрып төлеу керек. Сосын мынау көбінің сұрап отырғаны, енді барлығы бірдей сұрап отқан жоқ ғой. Біреулер айтады, мал мен малдың орнын толтырса дейді, ол қайтарып берсе дейді. Біреулер қаражаттай сұрап отыр. Сондықтан да осының бәрін ескереді деген ойдамыз. Мынау орталық органдар бар, жергілікті атқарушы органдар бар. Құлақтарын алтын сырға. Оның нақты шешімдер қабылданып қойған шығар бізде қазір. Иә, әрине. Жаңа сіздің айтқаныңыз дұрыс. Бұл жаңа мен айтып өткен өлген мал саны 7,500 бас. Ол бүгін 17 сәуірге. Ол күнделікті нақтыланып, күнделікті әлі арғарата жаңағы нететін болады, дәйектелетін болады. Енді жаңа сіз айтып отқан төлеу компенсация мәселесіне келсек, мына менің қолымда мынау үкімет басшысының протоколы бар. Протокол. Хаттамасы. Көшпелі отырысында үкіметтің 7 сәуір күні Атырау қаласында бекітілді. Осы хаттамаға сәйкес алгоритм осы хаттамаға тіркелді. Осы алгоритмда жаңағы малды жаңағы өліксесін шығынын өтеу алгоритм бекітілді. Ол жерде жаңағы көптеген ақпарат құралдарында әңгімелер жүріп жатыр. Тек қана сырғасы бар, тіркелген мал төленеді деп. Жоқ, олай емес. Тіркелмеген малда толық өтелетін болады осы алгоритмге сәйкес. Осы алгоритм қазір жұмыс үшін әрбір облысқа жеткізілді. Тағы да бір сұрақ болады ма? Анау қазір мынау су тасқынынан кеткен малдарға ана компенсация төлене ме, әлде анау қысты күні жұт болды ғой енді биыл? Жаңбыр жауды ноябрьде, декабрьде, февральда жаңбыр жауды. Сонда қаншама малдар, мысалы біздің Ақмола облысында, Целиноград ауданында, біз енді өз аудан, біздің ауданда где-то бір 60-70 бастай далада жылқылар өлді. Олардың жағдайлары қалай болады? Енді аға, жұт деп ол үлкен мағынада айтылған сөз ғой. Бұл жерде жұтта қазақ айтады, төрт түліктен бір тұяқ қалмайды. Бұл жерде тек жылқыға қатысты иә мал шығыны болды. Далада жүрген мал, ол қараусыз жүрген мал. Иә. Егер сол уақытта сол жаңағы ауданда төтенше жағдай жарияланған болса, оларда төленеді. Бірақ сол кезде. Иә, сол кезде төленеді. Ал мына қаулыға, мына хаттамаға сәйкес ол тек мына су тасқынына байланысты. Ол малдар, ана малдар
кірмейді бұған, е? Бұған кірмейді, тек су тасқынына. Хаттамаға қатысты сұрақтарымызды қойсақ, сіз жаңа жақсы жауап бердіңіз. Бұл жерде, яғни, малдың сырғасы болса да, яғни, құжаты болса да, болмаса да, төленеді қаржы, е? Ол қандай мал екені, жайғы асыл тұқымды мал ма, ол да маңызды шығар. Бірінші сұрақ, екінші сұрақ, кейбір азаматтарымыз енді сырға болсын болмасын, мысалға малының өліксесін іздеп жүргендер бар. Бұл қаншалық дұрыс? Бұл хаттамада 5 жаңа вариант дейміз, 5 нұсқа бекітілген. Оның жаңағы 3 нұсқасына, бірінші 3 нұсқасына келетін болсақ, ол жерде өтем жаңағы бюджеттен төленеді, жергілікті болсын, республикалық бюджеттен болсын. Ол жаңағы мал бар, оның жаңағы тіркеуі бар, ИСЖ-да бар, жаңағы номері бар, ол бюджеттен төленеді. Ал екінші жаңа сіз айтқан малдың өліксесі жоқ, оның тіркеуі жоқ, жаңағы несі табылмады, денесі, ол жаңағы басқа да көздерден төленеді. Ол мысалы фонд болуы мүмкін, немесе спонсорлық жаңағы, бізде қазір елімізде банктар бар, басқа да Қазақстан халқына деген фондтар бар, солардан төленеді. Бірақ бұл жерде комиссия... Мемлекет басшысы міндеттеп жатыр ғой бизнесті, әр өңірге бір мысал елімізде мықты бизнесмендер. Өз айтты ғой, осы уақытқа дейін Қазақстанның қызығын көріп, жерінің байлығына әбден қанған кәсіпкерлер бар, үлкен алпауыт миллиардер, миллионерлеріміз бар, соны әрбір өңірге, аймаққа бөлейін деп жатыр. Бірақ енді осының механизмі қалай жүзеге асырылады деген тағы бір сұрақтың басы қылтиып шыға келеді бұл жерде. Сіз жаңа айтып отырсыз, ең негізгі мәселе құжаты бар, барлығы дұрыс рәсімделген болса, оның республикалық бюджеттен төленеді деп отырсыз. Жергілікті бюджет, республикалық бюджеттен. Ал егер жаңа өліксесі жоқ, тіркеуі жоқ болса, ол жаңа басқа да көздерден төленеді. Ол жерде ең бастысы комиссия жаңағы куәгерлерді жинап, үш куәгерден кем болмау керек, сол жерде акт толтырып, осы жаңағы несін бекітсе болды, оны комиссия төлейді өздері. Ертең сол комиссия дейміз ғой енді, бірақ сол комиссия тентіреп жүрмейін азаматтарымызды, кімге білдік болады? Біз анда алаңдаушылықтың барлығына жауап берсек алаңда. Енді сіз білесіз, қазір барлық деңгейде мемлекет басшысының өз деңгейі айтып отыр, ешкім көмексіз қалмайды деп. Үкімет деңгейінен барлығын айтылды. Сосын бұл жерде Мұрат мырза, тағы бір алаңдаушылық заң мәселесі бойынша. Төтенше жағдайлар кезінде білесіз, азаматтар 30 күннің ішінде арызын түсіріп үлгеру керек, жаңағы дәлелін беріп үлгеру керек, бүкіл деректерді жинап апарып беру керек. 30 күн. Мысалға Ақтөбені алатын болсақ, Қобда, Мұғалжар, Темір аудандарында 28 наурыз күні төтенше жағдай жарияланды. Бүгін 17 сәуір, 20 күн өтіп кетті. 10 күнде үлгермегендер қайтеді мысалға? Осындай да проблемалар бар ғой. Бұл жерде енді нақты қарауымыз керек, себебі бұл мерзімді де енді созу керек шығар деп. Бұл төтенше жағдай ғой. Сондықтан бұнда да қарастыру керек. Себебі жаңағы мал туралы айтып жатырмыз. Жаңағы неге ол нақты цифр шықпай жатыр дейді. Әрине бірінші ауқымда мен малым кетті деп адам айтуы шулауы мүмкін. Бірақ енді өріс бар, даладағы малымыз бар, ол да өріске кетіп кемей қалғаны бар, сол қайтып келгені бар, сонымен бір келеңсіз жағдай осындай түсінбеушілік болуы мүмкін. Бірақ біз оған мән бермеуіміз керек. Нақты қандай цифр екен, бұл өзі келеді. Өзі жаңағыдай келетін малы бар, өзі тауып алатын малдары бар. Сондықтан ең бастысы бұл жерде енді осы, меніңше осы студияда осы екі апта бұрын осы әңгімелерді айтылған, сол кезде үлкен сұрақ қойған. Ана сырғасы жоқ, ИСЖ тіркелмеген, малға төлене ме, төленбей ме, үлкен сұрақ болды сол жерде. Бүгін жауап беріліп жатыр. Бүгін енді жаңағы жауап беріліп жатыр енді осы көтерілген сұраққа. Енді бұл жерде бірақ мынандай не бар. Енді тіркеуі жоқ малдың төлейтін жаңағы бизнесмендер деп жатады, сөйтіп белгілеп отыр. Ол да бір не сияқты мен. Себебі бірінші кезекте сол зардап шеккен халықтың бірінші үйін салып беруіміз керек па, әлде малын өтеуіміз керек па? Қай шешім қабылдауымыз керек бұл жерде мысалға? Сондықтан бұл жерде де былай қарастыру керек шығар деп ойлаймын мен заң аясында. Егер де ол дәлелденіп бұл шара бітер, аман есен бәрі жақсы шығармыз. Бірақ бұл жүйе неден сол малдың мәселесі бойынша? Неге тіркеуде жоқ ол? Осы сұрақ туындау керек. Ол жаңағы ауылдың әкімінен туындау керек. Мал дәрігерлерден міндетті түрде туындау керек. Тіркелмейді ол. Біз қазір оған ораламыз. Тіркелмей жүр олар. Біз қазір оған ораламыз. Негізінен жаңағы малдың шығынына қатысты мәселені сіз айтыңыз ба? Қостанай облысында 70% төленіп қойды деп. Бірақ Қостанай облысында алаңдатарлық сұрақ бар. Біз мына әріптестеріміз осы бүгін ресми ақпараттарды жинап теріп көрген еді. Шығарыңыздар, жалпы Қостанай Амангелді ауданында
мына дерекке қараңыздар. Негізгі барлық шығынның ірі қарамал 50.097, жылқының саны 26.632. Қой, ешкі, ұсақ мал 79.166. Енді шығын 26.032 жылқы бар дедік, Амангелді ауданында. Шығын азаматтардың айтуынша 439 бас мал жылқымыз жоқ дейді. 439 бас мал жылқымыз. Түсінікті ғой, 26.000 жаңағы жылқы бар, бірақ осы тасқыннан кейін 439-ы жоқ болып шықты деп отыр. Ал бірақ төленеді деп анықталғаны, бекітілгені 54 жылқы. Жер мен көктей айырмашылық. Сонда 385 жылқы жаңағы ауыл әкімі бар, шаруалар бар, шағымданып отырған. Солардың мысалға жылқылары неге ескерусіз қалып отыр деген сұрақ туындайды бұл жерде. Рұқсат болса, Қостанай облысы Амангелді ауданы әкімінің орынбасары Абай Шүкенов мырзаны байланысқа қоссақ біз. Байланысты ғой, Абай мырза, ассалаумағалейкум. Эфирге қатысушылар. Сұрақ түсінікті ғой. Сұрақ түсінікті. Жаңа сіздер айтып отырсыздар ғой, мына ауыл шаруашылық министрлігімен бізге облыстарға жолданған алгоритм бойынша жұмыстар жасалып жатыр. Жаңағыдай идентификация, таврация, жаңағы бар нелермен бізге бүгінгі 17-ші сәуірге тиісті бізден 94 бас жылқы, 749 бас ұсақ мал, 862 бас әрі қара малдың ветслужбалары мен подтверждениесі беріп оценка жаңағы бағалау ұйымдарына жолданды. Енді бағалау ұйымдарынан алған жаңағы қорытындысы бойынша қаражат төлеуді біз бастаймыз. Уже бүгін бізге кешке хабарласқанда таңертең уже жібереміз деді жаңағы. Сол комиссияға келіп зардап шегушінің қатысуымен. Абай мырза, негізгі сұрақ былай ғой. Жақсы, сіз бүгін 94 жылқы бас дедіңіз ғой, жылқы болды дедіңіз. Біз ұсақ мал санап жатқан жоқпыз бұл жерде. Ұсақ мал төленеді ғой. Ірі қара малды айтып отырмыз мына жақта. Жылқы, сиыр деп 94 жылқы, қалған 300 жылқының есеп қашан аяқталады? Сіздер жаңағы Шалғай ауданы ауылдарға жете алмай жатсыздар ма? Есепті дәл осылай жаңағы азаматтар айтқандай аяқтауға не кедергі? Кедергі болған кезде жаңағы айтылғандай келіп комиссияға түскен арыздарды біз тексеруіміз өзіміздің міндетіміз. Жаңағы келіп Сослов деген бар ғой алдында, аудан менің шағымданушының сөзі бойынша деген. Соны ветслужбалармен подтверждениесі бар. Соларға біз бірінші очередьте жасап отырмыз. Енді жаңағы жоғарыда ауыл шаруашылық министрлігінің өкілі айтып кеткендей алгоритм бар, барлығына да төленеді, бәрі көздері жетіп оған несеп жүріп отыр. Солар келіп арыздарын жаңағы шағымдарын комиссияға ұсынып отыр. Енді жаңағы рахмет, жақсы жауап бердіңіз. Енді тағы бір сұрақ қоя кетейін. Жалпы осы комиссия деп отырмыз ғой, компенсацияны анықтайтын комиссияның құрамына кімдер кірді сіздерде? Комиссия енді құрамында өкілетті органдардан бар, тиісті. Мен комиссияның төрағасымын, аудан әкімінің ауыл шаруашылық мәселелеріндегі орынбасары. Оған да және аудандық тиісті жаңағы өкілді органдар нелер бар, маслихаттан бар, ветслужбалар бар. Бізде өзі ветслужбалар аудандық, облыстық және республикалық ұйымдарда болады ғой жаңағы. Ветеринарная станция, ветуправление, сосын ветеринарная инспекция бар. Сол түгел қамтамасыз етілген. Ауыл шаруашылық бөлімінен бар және тиісті кәсіпкерлік палатасы бар атамекен деп айтылғандай. Нені халыққа қызмет көрсету орталықтарынан қандай жаңа нелер бар, тиісті өкілетті органдардың бәрі қамтамасыз етілген. Осы неге қатысады, комиссияның құрамында бар. Сіз комиссия ресми жұмысында жаңағы ресми мекемелерді ғана айтып жатсыз ғой, бірақ та осы азаматтардың негізгі аудандағы ауылдағы азаматтардың негізгі талаптарының бірі сол жақтағы белсенді азаматтарды, қоғам белсенділерін кіргізіңіздер деген айтылып еді. Осы жағы неге ескерілмеді? Енді қоғам бізге комиссияны енді бізде 27 наурыздан бастап төтенше жағдай енгізілді ғой аудан аумағында. Сол кезде осы комиссияға жұмыс басталған. Сонда енді бізде мына жерде өздеріңіз білесіздер, кәсіпкерлік палатасы бар ғой атамекен деген әр аудандарда. Сол мүшелері кіреді. Сондай-ақ бізде ардагерлер ұйымы бар, республикалық ұйым. Ол жерде де ардагерлер ұйымының өкілі бар, қатысып отыр біздерде. Комиссияда бар. Сондай-ақ жаңа депутаттар да бар. Жақсы.
Абай Мырза, пікіріңізге рахмет. Өтемақысыз ешкім қалмайды деп айтып жатсыз ғой. Барлық алгоритмдер ескеріледі деп. Біз енді рұқсат етсеңіздер, сіздің облыстан тағы бір шаруаны байланысқа қосқымыз келіп отыр. СМАК шаруа қожалығының басшысы, Қолқамыс ауылының тұрғыны Манат Қарбозов Мырза. Ассалому алейкум, Манат Мырза. Жаңағы жұмыстар атқарылып жатыр дейді. Сіздің айтар уәжіңіз бар ма? Саламатсыздар. Енді бізде су тасқынынан зардап шеккен аудан болып есептеледі. Төтенше жағдай жарияланды Жангелді ауданы бойынша. Енді бүгінгі таңда Жангелді ауданының шаруа қожалықтары мазалайтын бір сұрақ. Мынау Жангелді ауданында негізінен 220 шаруа қожалығы тіркелген. Оның ішінде биылғы 2024 жылы бизнес көмек деген бағдарлама бойынша қазір 5 шаруа қожалығы мемлекеттен несие алып, жылқы сатып алды, техникалар сатып алды, тағы да сондай малдар сатып алып қазір жұмыс істеген. Енді бүгінгі таңда бұл шаруаларды мазалайтын сұрақ, енді мемлекет жаңағы алған қарыздарын кеткен шығындарды өтеуге беріп жатыр ғой, барлығын бәрі де бұқаралық ақпарат құралдарынан әлеуметтік желіден бәрін оқып көріп біліп жатыр. Енді бұл шаруаларды алаңдататын сұрақ, мынау жаңағы 150 миллион, 60 миллион, 40 миллион алған шаруа қожалықтары, бұлардың өтініштері бір жылға каникул бере ме деп отыр. Өйткені бәрінің қыстақтары құлап қалған, кейбір қыстақтардың мысалы шаруа қожалықтарында документтері жоқ, олар бұрынғы кеңес одағы кезінде болған қыстақ орнына барып алып сол жерде шаруа қожалықтарын жүргізген азаматтар. Енді бұлардың ең бірінші жаңағы бизнес көмекпен алғаннан кейін сол кредитке бір жылға каникул бере ме деп сұрап отыр. Бұл ұсынысыңыз ғой енді айтып отырған, иә? Қазір жауап бересіз. Жалпы комиссияның жұмысына қатысты не айтар едіңіз? Қалай жүргізіліп жатыр? Комиссиялық жұмыстар бізде бірінші мынау құлаған үйлерге келді, кеше техобследование жасады. Енді бүгінгі таңда мауықты өлексесі көруге ешқандай мүмкіндік жоқ. Мысалы мен өз шаруа қожалығымда да қазір жылқыларымызды жартысы бар, жартысы жоқ, қанша бас кеткен бүгінгі таңда толық білмейміз. Өйткені бәрі суда жатыр, ол жаққа өту мүмкін емес, өйткені адам өміріне қауіпті да барлық жағдай. Қазір су тартылма, жол жоқ, оның сыртында біліп отырсыздар, Жангелді ауданында Қостанаймен байланысатын жол, осы Қолқамыс ауылы мен Жангелді ауданының орталығымен байланысатын жолдардың бәрін бұзып кетіп отыр. Қазір судың тасқыны кішкене ағымы тоқтағаннан кейін кеше аудан басшылары, облыс басшылары келіп жолды жасап береміз деп жатыр. Бүгінгі таңда Жангелді ауданында ешкім малының қанша кеткенін білмейді. Бірақ енді бір екі шаруа қожалықтары айтып жатыр, жылқыдан кеткен шаруалар бар, мысалы өзімнің шаруашылығымда да бар, басқа шаруашылықтарда да бар, 10-нан 15-тен 20-дан кеткен жылқылар бар аз ұсақ шаруалардың өзінде. Енді осыны қалай өтемақысы жөнінде жаңа айтып жатсыздар ғой, енді халықтың бәрі біліп отыр. Бұларда негізгі басты сұрақ мынау кредитке каникул бере ме деп сұрап жатыр. Оның сыртында кеше төтенше жағдай жарияланған кезде шаруа қожалықтарының техникалары көмекке жұмыс жасады. Біздің көрші ауылдағы қожалықтардың мысалы кейбіреулердің техникалары сынған, кейбіреулері суда қалып қойған, енді осыларға да өтемақы төлене ме деген шаруалардың кішкене мазасы кетіп отыр. Сондай сұрақтар бар, соған жауап берсеңіздер. Рахмет. Байланысқа шыққан СМАК шаруа қожалығының басшысы Манат Қарбозов. Бір сұрақ, екі сұрақ деп айтсақ болады ғой, жаңағы алған несиеге каникул беріле ме, екіншісі зардап шеккен техника, ауыл шаруашылығы техникалары. Дұрыс сұрақ көтерді азамат. Бізде аграрлық несие корпорациясы бар және Қазагрофинанс деген ұйым бар, несиелендірумен айналысатын. Аграрлық қаржы кредит корпорациясы ол несие берсе, Қазагрофинанс жаңа техника лизингпен айналысады. Осы екі ұйым осы мына су тасқыны басталған кезден бері ресми мәлімдеме жасады, барлық алынған кредиттер просрочка ешқандай жаңағы пени штраф болмайды және олардың төлемдері 25-ші жылға шегеріледі. График бәрекелді. Сұрағыңызға жауап алдыңыз деп ойлаймын. Қуанышты жаңалық шығар. Қазір бұл жерде дегенде, қалған банкілерді қалай шешесіз? Ауыл шаруашылығы саласына қатысты жұмыс істейтін бізде екі институт бар. Басқа банктерді берген ғой оны. Бұл ауданда төтенше жағдай жарияланса, сол банкке олар жүгіну керек. Оларды көмектеседі деп ойлаймыз. Бізде үзілістің уақыты болған екен, екі минуттан кейін жалғастырайықшы. Айтары бар сияқты, иә? Манат Мырзаның айтары бар сияқты. Үзілістен кейін жалғастырамыз. Эфирдеміз, қымбатты көрермен. Ауыл шаруашылығына қатысты, яғни бұл жерде мал шығынына қатысты сұрақтарды қойып жатырмыз. Бізге WhatsApp желімізге күн сайын неше түрлі сауал келеді. Оның енді негізгілері жаңағы материалдық шығын ғой.
Әйтеу жаңа Қанат Мырза айтты ғой, малын жанының садағасы деп, жан амандығы бұл жерде ең басты мәселе де. Материалдық шығын, үй мәселесі, басқасы болсын, толығымен өтеледі. Қираған үйлер, құлаған мектептер болсын, мемлекет салады. Одан кейін кез келген азаматымыз қамқорлықсыз қалмайды деп күн сайын үкімет те, мемлекет басшысы да қайта-қайта мына су басқан аймақтарға барып айтып жатыр. Бұдан бөлек мына бизнестің жауапкершілігі, бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі баса назарда болады. Елдегі ең алқатты деген азаматтар бір-бір аймақты өзінің жаңа қамқорлығына алып міндеттеледі деген сияқты. Одан бастысы жаңа сұрақтарымызға осы уақытқа дейін жаңағы агрокредиттік банк жүйелерінен, несиелендіру жүйелерінен несие алған, кредит алған азаматтарымыз 2025 жылға дейін осы кредиттерінен каникул ала алады. Шегерілет. Бір жылға бұл. Ал жаңағы малдың шығыны мәселесіне де тағы да толығымен жауап берейік, қымбатты көрермен. Мысалға малыңыздың тіркелмеген болса, сырғасы болмаса, оны жаңағы біз бизнеске төлету мәселесі қарастырылып жатыр. Ал қалған жағдайда оны жергілікті билікпен республикалық бюджеттен бұл қаржыландырылатынын айтқымыз келеді. Ең бастысы алаңдаушылық болмасын. Дұрыс қой? Дұрыс. Иә. Енді байланыс дайын ба екен? Қосыңыздаршы. Манат Мырза жаңа бір бұл жерде Мұрат аға сіз жақсы сұрақ көтердіңіз ғой, тіркелмеген малдарға қатысты. Иә. Ауыл шаруашылық жануарлардың бірыңғай тіркеу базасына малды уақытылы енгізбеген үшін кім жауапты? Ветеринар ма? Шаруа ма? Әкім бе? Ауылында қанша мал бар екен, қайда жайылып жүрген білмейтін кім? Неге тіркемейді енді? Біз мысалға сырға ақылы ғой бізде қазір, сырған тағу 2000 теңге ма? Ірі қараға ұсақ малға қанша? Енді Қазақстан Республикасының ветеринар туралы заңы бар, 25-ші бабында айтып отырмыз ғой, өлім жітімге ұшыраған малдың көбінде, ауыл шаруашылық малдардың көбінде сырға жоқ деп отырмыз. Жаңа Кәкең айтып өтті, Ұлытау өңірінде Ақмола облысында малдар ауа райының зардабынан шегіп, жаңа өлім жетімге ұшырап отырғанда көп малдарда сырға болма дедік. Бұл кезде енді мен айтар едім, жаңағы бапта көрсетілгендей әрбір мал асыраушы, мал өсіруші, оның өнімін өткізуші бұл кезде жауапты сол мал иесі болып саналады бүгінгі заңда бекітілгендей. Соның аясында ол ереженің жаңағы баптан туындаған ереженің аясында жаңағы малды қалай сырғалау керек мал иесі, соның бәрі тізбектеліп жазылып берілген, оны мал иелерінің бәрі біледі. Дегенмен енді біз көбінесе ауыл азаматтары болған қазақшылыққа салынып кетеміз де, мынау ертең бір қорқыныш үрей туа ма, жаңағы мынау налог орган дейміз ғой, соған бір налог төлеп қоямыз, сондай қорқыныштар болады. Бірақ та оны қашанда әрбір сходтарда ауыл әкімі болсын, ауданның әкімі шыққанда жаңа халыққа жеткізіп отыратын. Оның ішінде жаңағы біздің мамандар да бар, ветеринар мамандары. Мына қолда бар малдың бәрін сырғаландыру керек. Жаңа өзіңіз айтқандай, ауыл шаруашылығы дерекқорына кіргізуіміз керек. Ол не дегеніміз не? Бұл біріншіден біздің сала болғаннан біз биологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз етеміз. Екінші азық түлік қауіпсіздікті қамтамасыз етеміз. Сонда біз жаңағы малдың бәрін 100% сырғаласақ, онда біз малдың қанша мал бар екені, соның арқасында біз малды вакцинациялау жасауымыз керек. Бұл дегеніміз мына қазіргі төтенше жағдай болып жатыр ғой. Айтып та жатырсыз, халық айтып жатыр, Сібір жарасын көбінесе деп жатыр, сосын мал қорымдарын су басқан деп жатыр. Осындай мына топырақта болатын қоздырғыштар бар ғой. Соған қарсы егілетін, үкіметтің тарапынан бөлген ақшаға вакцина алып, осы малды жаппай егуіміз керек. Енді мына 7 өңірде бүгінгі күні жоспарлы жұмыс жүріп жатыр, су тасқыны болған жерлерде Сібір жарасына қарсы біз өзіміздің жаңағы күнделікті мониторинг жүргіземіз, камералды мониторинг жүргіземіз. Бүгінгі күні қарап отырсақ, жоспар бойынша 5 миллион тұрса, соның 98-99% егіліп отыр. Бұл дегеніміз, мен жаңағы биологиялық қауіпсіздік маманы болғаннан кейін өз сөзімде айта аламын, жаңағы мамандардың да бүгінгі жауапкершілігін жоғары екенінді айтуға болады. Неге десеңіз, олар бәрі жұмылдырып көріп отырсыздар, олар тек қана малды егіп жатқан жоқ, анау топан су болған жерде сол малды өлексесін алып шығып, жаңағы малдың иесіне ана қорасындағы малын эвакуациялап жатқанның осы жаңағы біздің ауылдағы дәрігерлердің көмегі деп түсінемін өз басым. Сонымен қатар бүгінде жергілікті атқарушы органның мамандары емес, ауыл шаруашылығы
министрлігінің мамандары да бірге ат қосып жұмыс атқарып жатыр. Түсінікті. Сырғалауға қатысты тағы бір сұрағымыз бар. Марат Мырза, жаңа бір сауалым бар деп едіңіз ғой. Енді мен енді төтенше жағдай орын алды. Енді осы президентімізден бастап, үкімет басшысынан бастап айтып жатыр ғой, барлық өтемақы өтеледі деп. Енді халықтың арасында кішкене түсінбейтін сұрақтарына жаңа жауап беріп жатсыздар. Рахмет. Енді шаруалардың бір өтініші, бәріміздің де өтінішіміз, мынау ветеринария саласындағы жергілікті жердегі дәрігерлерге автокөлікпен қамтамасыз ету керек деп ойлаймын. Өйткені қазір ветеринария саласында қызмет істейтін қызметкерлердің ешқайсысында автокөлік жоқ. Бірақ автокөліктердің бәрі ескірген, кемі 10 жыл, 15 жыл болған көліктер. Енді біздің аудан, осы оңтүстік аудан мал шаруашылығымен айналысқаннан кейін адамға дәрігер қандай қажет болса да, бізге де сондай мал дәрігері соншалықты қажетті. Қазір мамандар бар, жас жігіттер жұмыс істеп жатыр. Енді соларға мемлекет тарапынан автокөлік бөлінсе, келіп шақырған уақытында келіп шаруалардың малына ақылы түрде қызмет енді Марат Мырза, соншама шаруалар отырсыздар, мынау ауылдағы жастар, мысалға ветеринарияны бітірген жастардың көбісі ауылға бара бермейді. Оқуды жаңадан бітірген жастарға өздеріңіз қолдау көрсетіп, керісінше бір жағадан басып, бір жеңнен қол шығарып, өздеріңіз көлік алып, үй алып бермейсіздер ма? Арасында бір қолдау көрсетіп дегізе. Сіздерде де бизнеспен айналысып отырсыздар ғой. Жоқ, енді бизнеспен айналысамыз. Мысалы, бізде мен өзімді айтатын болсам, мен осы жерде Көлқамыс ауылында шаруа қожалығын құрып, қазір жұмыс істеп жатырмын. Мен осы ауылға жылына бір үйден салып беріп жатырмын. Жас мамандарды тартып жатырмыз. Көшіп келген адамдарды қабылдап жатырмыз. Енді бәріне біздің шамамыз жете бермейді. Жастар келмейді емес, келеді, егер сондай жағдай жасалып жатса. Автокөлік керек, мемлекет тарапынан сол ақша бөлініп, әрбір мысалы бір ауданда бізде 12 ауылдық округ болса, әрбір ауданға сондай округтарға автокөлік берілсе. Жақсы. Рахмет байланысқа шыққаныңызға. Қосымша айта кетейін. Соңғы рет мына ветеринарлардың материалдық техникалық базасы дейміз ғой, осыдан 10 жыл, 12 жыл бұрын жаңартылған екен. Енді қазір мына жағдай көрсетті ветеринарлардың жұмысының маңыздылығын. Қазір біз осыған сәйкес үкіметтің алдына осы ветеринарлардың жаңағы автокөлігі бар, басқа да материалдық техникалық базасы бар, соны жаңарту мәселесін көтеретін боламыз. Бұл кісі дұрыс айтып отыр. Ол облыстық бюджеттің жүйе несінде мәселесі ол. Облыстар қаражатты бөледі, өзімізде техникасына бөледі, жаңағы ғимаратын сатып алып беруге, талай оны сатып алып берді ғимараттарын, техникасын, ниваларын алып бердік, сондықтан осындай жағдай. Жергілікті мәслихат қарастыру керек қой. Облыстық жергілікті бюджет қарау керек ол жағын. Мен жаңа айтып отқаным, түбінде жаңағы ең маңызды бір сөз шықты, мал иегесі жауапты жаңағы сырғалау деген мәселесін. Осы күрделі өзгертуіміз керек біз. Осы жаңа ветеринария дейміз ғой, мал дәрігерлер осыған қатты мән беру керек. Мысалға мал дәрігерлеріне қазір барып тіркеуге, малды тіркеуге, сатып алған малды тіркеуге де оңайлықпен тимейді. Себебі ол марда кетеді, жердің көлемін санайды, сенің қораңдағы көлемін санайды. Әр қораңға, әр малға, жылқыға 5 метр ма, 7 метр ма қалады. Солай ма? Сөйтіп өлгенде, сосын сенің қораң кетпейді дейді, сенің жайылымың жоқ дейді, ана малыңды тіркемей отырады. Сосын ғана әке көкөй деп ол малын тіркеп алады содан кейін. Штраф салады. Ал осы жерде оны жаңағы сырғалауға талап етпейді. Мысалы қазір нақты зерттесе, барлық елді мекендерден 20-30% артық мал шығады. Әсіресе жылқыдан. Енді Мұрат Мырза. Мәкең дұрыс айтып отыр. Негізі әр салада заңдылықтар бар ғой. Жаңағы малды асырау үшін не керек бізге? Қора керек. Жайылым керек. Сосын арнайы бұны жаңа вакцина кетті, мамандардың штаты болу керек. Мен айтар едім жаңағы, мынау неге дәрігерлердің материалдық жабдықтары төмен деп. Дегенмен айтарым, үкімет тарапынан енді былтыр осының 2 жылдың шамасында болған, неге жергілікті атқарушы органдағы дәрігерлердің жалақысы төмен деп. Осының аясында президентім айтты, тапсырма берді. Мына біздің жүйеге, ветеринария жүйесіне реформа жасау керек. Осының аясында енді біз біріншіден не істеуіміз керек? Ауылға дәрігерлерді әкелуіміз керек. Неге десеңіз, енді орта буынды қазір істеп жатқан жергілікті атқарушы органда орта буынды азаматтар, оның ертең кетсе жастар келе ме, келмей ме? Сол себептен біз оларға қалай оларды мына оқу жоғары оқу бітіргеннен кейін ауылға тарта аламыз деген мәселе көтерілді. Ол бұрында көтеріліп жүретін. Біріншіден адамға мына
жағдай жасауымыз керек, дәрігер келу үшін. Оған үй салуымыз керек, оны үйді қалай салуымыз керек. Үкіметтің тарапынан ба, жергілікті атқарушылар орган тарапынан, немесе мына кәсіпкерлердің тарапынан ба деп, бұның бәрі енді сараланып, өзі бір несі платформалары бар. Екіншіден, мынау жалақы жайлы. Енді маман өзінің жұмысын атқарғанның оның отбасы бар. Оның тағы да бір социалдық жағдайлары бар. Өзінің қамтамасыз ету толық пайызды. Өзінің денсаулығын реттеп отыру үшін оның жалақысы болу керек. Солай да айтарым, бүгінгі күні республика бойынша 10 мың шамасында жергілікті атқарушы органдарда дәрігерлер бар, мал дәрігерлері бар. Осы былтырдан бастап бұлардың жалақылары орта есеппен 250 мен 300 мыңға дейін көтеріліп отыр. Бұл жоғары оқу орнын бітірген мал дәрігерлері. Оны әрбір маманнан сұрасаңыз, дәрігерден сұрасаңыз айтып береміз. Сонымен қатар бұл мал дәрігерлері не керек? Арнайы мына киімдер керек. Ол да үкімет тарапынан қаралды және жергілікті атқарушы органдар бұл беріп жатыр. Ол жоққа шығаруға болмайды. Сонымен қатар мынау негізі мал дәрігері өзімді мынау көп жылдары мынау ауылдық жерде дәрігер болдым, көрдім. Бірінші маған не керек деп ойлағанда сонда ана дәрігердің отыратын үй жабдығы керек. Ол деген жаңағы ветпункт. Осы орайда біз биыл мынау арнайы концепция болды ғой. Және де бұл концепция бекітілді. Сонда біз сараласақ, Қазақстан бойынша 2301 ветеринар пункт керек екен бүгінгі күні. Арнайы өзі жеке тұратын. Бұл ережеге сәйкес сондай мекемелер болу керек. Неге десеңіз, бұнда дәрігер отырады. Оның жаңағы құрал саймандары болады. Және де вакцина деген бар бізде. Бұл арнайы болу керек және арнайы жерлерде тұру керек. Екіншіден да мал қорымдары деп атырмыз ғой. Мал қорымдары. Малды, өлген малдарды көміміз керек. Бұрын совет заманнан қалыптасқан чипті, чипсіз деген. Біз жаңағы чиптілерін саралап алып, қанша бар екен, және де қанша қажеттілік бар екен, соны да саралап отырмыз. Ол да 1000 шамасында сондай мал қорымдары керек екен. Оны да біз салуымыз керек бүгінгі күні. Яма бекері дейді. Немесе бүгінгі күні дүниежүзілік талап бар ғой енді. Біз мынау дүниежүзілік ұйымында болғаннан кейін олар да өздерінің талаптарын алға қояды. Ол талаптың мына инсинератор деген жақпалы пеш, мал өлектерін жағатын. Бұл бүгінгі күні бізде тек республикалық эпизоотиялық бюрода бар, республикалық эпизоотиялық отрядта бар, республикалық көлемі және ауылдық жерлерде 12-ші жылдары, 14-ші жылы алынған инсинераторда бар. Бұл енді айтып отырмыз ғой, износ болды, но дегенмен де бүгінгі күні біз қарастырып жатырмыз. Тағы бір сөзім бар енді айтатын. Ветеринарияның өзі бір жеке ауқым тақырып екен. Әрине. Айта беріңіз. Айта берсем енді осының бәрін саралай келе, егер біз жаңа қамтылмасақ, жаңағы анау жаңа бақылауға жататын объектілер дейміз мұның бәрін, қамтылмасақ бізде жаңа жүйе дұрыс болмайды. Дегенмен де мен тағы да айтам, мынау ауылдық жердегі дәрігерлердің сол өзінің жұмысына деген мына профессионалды тұрғыдан істеп жатқан жұмыстарын мен бүгін саралап отырмын. Өзім де бүгінгі күні мынау төтенше жағдайға қарсы өңірлерде болып жатырмыз, Ерекеңде болып жатыр. Ана жолы айтты ғой әкең, Ұлытау жақта мен өзім болдым, 4-5 рет болдым, бір жұмалай жүрдім, оның бәрін сараладым. Мына жайылым мен жаңағы егістік жердің жайылымның өзіне дейін шауылып жатыр бүгінгі күні. Ол да бір әсерін етеді ғой. Жайылым жер шаппаймыз. Анау малдың жайылымын шабамыз да, анау жайылатын жерін шаппау керек қой. Бұрын сондай стандарттар болатын. Ерекең мына Ақмола облысына барып жаңа саралады. Сонымен қатар ауыл шаруашылық министрлігінің әрбір маманы қай жерде қандай эпизоотиялық ахуал шиеленсе, мамандар барып өз көзімен көру керек. Бұл аурудың түрін анықтау керек. Және де аурудан сынама алып, арнайы зертханаларға тапсыру керек. Және мынау жағдайға байланысты сондай жұмыстарды біз бүгін атқарып жатырмыз, атқарып та береміз. Осында әңгіме болды, Сібір жарасын жаңағы нелері, қорымдары шайып кетті деп. Оған жаңағы ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сепиев өзі барды. Барып, мамандармен соның несін алып, пробасын алып, сол жерде зертханадан тексергенде оны анықталған жоқ, Құдайға шүкір. Осындай жұмыстар қазір бақылауда. Батыстан басқа қай жерлерде сынама алынды? Батыста бар, Қостанайда бар, да? Мәке, сосын та. Барлық аймақтарға бару. Малдың қорымы деп атыр ғой. Малдың қорымы енді жасақталды. Мен есімде где-то сол 14 пен 17 аралығында елді мекендердің барлығында мал қорым жасаған. Бірақ енді ол жасалмаған мал қорымдарда елді мекендер бар. Олардың тәсілі қалай? Бараттан сай жаққа барып алады, көм кетеді. Көмбейді егесе, тастап кетеді. Сосын әкімдер бар, оны көмдіреді. Солардың бәрі ертең шығу мүмкін. Эпизоотиялық ахуал деген осы ғой. Осыған енді қатты мән беру керек. Мына су кетер, үй салынар, малдың шығын жабар. А бірақ ертең мына аурудан мал ертең жайылымға шығады ғой сол жерге. Мына су басқан жерде ертең жақсы от болмай ма малға?
Сон мал жайлып барып, сол жаққа бір тіреліп баса, сон қайта-қайта кетпейміз, язба, себеске язба деді па? Иә, Құдай бетін әр қылсын. Негізінен жаңағы мәселеге тоқталсақ, әлі су бармаған аудандар бар, ауылдар бар, бару қауіпі жоққа шығара алмаймыз. Өйткені Ресейден келе жатқан судың көлемін жақсы білесіздер. Мына бізді көріп отырған шаруаларға не айтасыздар? Қарасаңыздар, былай қарасаңыздар, сол өзінің үйіндегі төрттілік малға сырға салу соншалықты қиын емес шаруа шығар. Егер бүгін ертең сол жаңағы сырғасын салса, ертең шығыннан да мысалға басқа да жағдайдан аман қаламыз ғой. Үзілістен кейін жауап берсеңіз. Құрметті спикерлер, Қанат мырза, эфирдеміз әрі қарай жалғастырсақ, жаңағы тіркеуге байланысты әлі су жетпеген аман есен елең алаңсыз отырған азаматтарға не айтамыз, не айтуға болады? Енді бүгінгіні айтарым, осы апат көрсетіп отыр ғой бүгінгіні кемшіліктерді. Мал басының бірделенбеуіне тоқтай кетсем өз басым. Ауыл тұрғындарына, мал шаруашылығымен айналысатын азаматтарға, мал иелеріне әлі де кеш емес, мал басын бірделену керек. Неге десең, ол бүгінгі заңдылықтарда жазылған талаптар, және де екіншіден ертең осындай апат болғанда, Ұлытау өңірінде, басқа да өңірде болған қыстың ауа райын келеңсіз жағдайларына пайда болғанда, мал басының өтемақысын алуға бұл өз әсерін тигізеді деп ойлаймын өз басым. Осы бәрібір енді Ұлытауды айтып жатырмыз ғой, енді бұдан да басқа өңірлерде осы жылқы малынан шығын болмады емес, болды. Осы жақ қалай болады? Ескеріледі алдағы уақытта. Ескеріле ме? Ұлытау мен Ақмола облысында болды, бірақ жаңағы айтып өткен менің әріптесімдей, бұл жерде ол жаңағы өлген жылқылардың біреуде жаңағы тіркеуде жоқ. Соның кесірінен сол мал иелері мемлекеттің қолдауын, көмегін ала алмай отыр. Сондықтан жаңағы осы су тасқыны көрсетті, малды бірдейлендіру, жаңағы базаға тіркеу, ол өте маңызды. Далада жүр, қағазда жоқ. Далада жүр, қағазда жоқ, қараусыз. Хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қоссақ, тыңдап тұрмыз. Кеш жарық. Укол жасап анау нелерді чип деді ғой. Чип 2-3 жылдан кейін жылқының мойнына салынған. Тыңдап тұрмыз. Уағалейкум ассалам. Мен мына Алматы облысы Еңбекші қазы ауданы, мен тыңдап тұрсыздар ма, Алматы облысы Еңбекші қазы ауданынан хабарласып бердім. Енді мына жерде су тасқынына төрттілік малдың өтемін деп жатыр. Осы бағдарламаны аша алаңды тыңдай отырып, қазір мен өзім осы бір сұхбат бере кетейін деп отырмын да, мына біздің көрші аудан кейін ауданда қазір міне бүгін уже ғаламторда сол WhatsApp желісінде барлығында тарқалып жатыр. Мына мал жайылымын қазір көктем көк шығып, мал жайылымын қара құрт басып бара жатыр. Қазір WhatsApp-та барлығы біздің ауданда, біз де қорқып отырмыз енді, өйткені іргелес аудан бізге де келе ма деген. Осыған енді қазір осы как раз міне депутат ағаларымызбен ветеринария саласы тұр, осы мал шаруа, енді біз төрт түлік осы малмен өскен қазақпыз, соған енді кішкене осыған да кішкене көңіл бөлсеңіздер. Мына жаңағы қара құртқа қатысты мынандай видео мен сізге көрсете салайын. Осындай құрт көшіп жүріп жатыр дейді әлеуметтік желіде, кеген ауданнан таңертең келген видео бізге, бірақ жариялап үлгермедік. Осыған қатысты сұраққа жауап бере аласыз ба? Қара құрттың қаупі бар ма, жалпы қандай жәндік? Енді қара құрт бойынша бұл кезде анықтау керек, бұл жаңағы өсімдіктерге қарсы ма, әлде мал шаруашылығына қарсы, малға зияндығы бар ма, оны көзбен көру керек. Егер бүгін болып түссе, біз ертең міндетті түрде мамандар жібереміз анықтау. Міндетті түрде жібересіздер, міндетті түрде, бұл біздің бақылауымызда болады. Тағы да екінші жағын айтамын, өсімдікке де не бар ғой, зиянкестер болады, сол түрін анықтау үшін екі саладан да бару керек. Таңертеңнен бері мазалап қайта-қайта жазып жатыр бұл сұрақты, енді біздің бүгінгі тақырыбымызға қатысы жоқ болғаннан кейін қойған жоқ едік. Жаңағы 96% малды республикалық эпизоотияға қарсы біздің жасақ, арнайы жасақ жоқ қылды ғой, енді былайша айтқан кезде көзін жойды. 96% дегеніміз қанша мал ол? Сосын ол малдардың иесі анықталды ма? 96% утилизация жасалды, ол егер санын айтсақ 7400 бас. Өлгені 7677 бас. Соның яғни осы өлген малдың 96% қазір утилизацияланды. Енді өздеріңіз білесіздер, күн жылынып келатыр. Мына эпизоотиялық жағдай күрделенбеу үшін бірінші кезекте осы утилизация жұмыстарын қазір бақылауға алып отырмыз. 7400 бас мал утилизация жасалды. Жойылды. Жойылуға жіберілді.
Олар не санықталды ма? Елер бен елер анықталып, я, бұл жүрде жанағы, бұл енді көрген малы. Тақ проблема болу мүмкін көр? Проблема болмайды, бұл жүрде елер анықталды көр, бұларға өте мақы өжі төлені бастады жан айттық көр. Қарағанды, Қостанай облыстарынан. Есі анықталған малдар ғаны жаңағы көз жойып жатыр деген ақпарат. Я. Мәліметті айтсақ туралы дұрыс болады ғой. Қымбат көрермен, әлі жаңа тағы да бір мәселені қайталап өткіміз келеді. Су әлі келмеген азаматтар, ауылдағы шаруаларымыз бар, басқамыз бар. Өздеріңіздің малдарыңызды тіркеп үлгеріңіздерші. Мұндай жағдайда, егер тіркеп үлгерсеңіздер, қандай да бір қауіпті туған жағдайда ертең сергелден кетіп түспейсіздер. Я, қазір енді мемлекет шығын төлейміз деп отыр, жаңа бағанадан бері айтып отырмыз. Ең бастысы, одан кейін үйде отырып алмаңыздар. Арнайы комиссияға барып, өздеріңіз, өз бастарыңыз міндетті түрде арыз түсіру керексіздер. Сіздер үшін біреу келіп арыз толтырмайды. Дұрыс қой? Әрбір облыста, ауданда арнайы ресми комиссиялар жұмыс жасап отыр. Соларға бару керек. Мына ақпарат желілерінде жүрген ана әртүрлі қорлары бар айтылып отқан, олар ресми емес. Әкімдікке бару керек. Иә, ресми. Иә, әкімдіктің жаңағы ішінде құрылған комиссиялар бар. Ол жаңағы біз айтып өткен колл-центрге хабарлассаңыз да болады. Біз сол әрбір облыстың комиссиясын, адресін, телефонын бәрін айтып береміз. Рахмет. Эфир тізгінін ұстаған Ерқанат Көпжасар. Көп жасайық. Сау болыңыздар.